Қарағандылық балалар үйінің тәрбиеленушілері ерте бастан мамандық таңдап, кәсіптің қыр-сырын меңгермек. Ол үшін білімдерін жетілдіріп, тәжірибеден өтеді. Екі бірдей балалар үйінің 190-ға жуық тәрбиеленушісі кәсіптік бағдар жобасы бойынша оқытылады. Демеушілер балалар білім алатын сыныптарды жаңа техникалармен жабдықтап берген. Бұл даму мүмкіндік жектеулі балалар үйінде 133 жеткіншек бар. Олардың әрқайсының алдағы арман мұраты саналуан. Мысалы, Дмитрий Вилутис болашақта аспаз болуды армандайды. Енді біліктілігін тәжірибе жүзінде жетілдіруге мүмкіндік пайда болғанына қуанышты. Мне очень нравится поварское искусство. Аспаздық өнер маған қатты ұнайды. Қазіргі заманда бұл өте табысы мол мамандық дер едім. Әсіресе тәтті тағамдар мен торт өнімдерін пісіргім келеді. Қазір үйреніп алсам, болашақта пайдасы тиеріне сенімдімін. Әлеуметтік тұрмыстық бағдарлау кабинеті даму мүмкіндігі шектеулі балаларға өз бетімен өмір сүруге, өз-өзіне қызмет етуге, жан жақты дамуына арналған кабинет. Ақша табуына, қазіргі таңда ең өзекті мәселелердің бірі ғой осылар. Кез келген адамның қолынан келеді, оны үйреніп алса, келешекте қосымша ақша табуларына болады. Ал Таңшолпан балалар үйінде 63 жеткіншек бар. Бүгін демеушілер есебінен мұндағы бір қатар арнайы сынып жаңа құрылғылармен толықты. Мысалы, тігін шеберханасына жаңа машиналармен қатар өттік және өзге де тұрмыстық техникалар қойылса, ұлдарға арналған шеберхананы жабдықтауға демеушілер 4,5 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсаған. Бүгінгі таңда облыс бойынша 5 балалар үйі бар мемлекеттік. Енді ең бірінші маңызды мәселе ол осы балаларды еңбекке баулау, профориентация деп айтамыз ғой. Бүгінгі жоба аяла қор ашып отырған ол бірінші жоба, айтты ғой жаңа, бұл проект болған, сол проектқа бір төрт нелерін берген өздерінің бағдарламаларын, сол бір бағдарламаны ұтып алған. Қос бірдей балалар үйінде тәлім алатын 190 бала кәсіби бағдар аясында білімдерін жаңа деңгейге көтереріне қуанышты. Ал қайырымдылық қор алдағы уақытта осындай жобаны елдің өзге де өңірлерінде жалғастырмақ ниетті. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды, хабар 24.